Хабарымыз жалғастырамыз. Павлодарск ауылында әйелдер монастырының әкімшілік ғимараты жанып кетті. Қазір оқиға орнында арнайы топ жұмыс жасап жатыр. Алдын ала болжам бойынша өрт пеш мұржасынан шыққан. Бұл туралы онлайн брифингте төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары Алексей Двинянин хабарлады. Кеше Павлодарская ауылында Павлодар және Екібастұз епархиясының Петропавл әйелдер монастыры отқа оранды. Бір қабатты кірпіш ғимаратта 540 шаршы метр аумақта ағаш шатыр құрылымдары құлап жанған. Өрт оқиға орнында 22 сағат 11 минутта басталған. 22 сағат 23 минутта біздің күштік құрылымдар сол жерде болды. Петропавл әйелдер монастырының жанып жатқаны белгілі болды. Өртті сөндіруге 7 бірлік техника, 16 адам, 102-103 қызметтері жұмылдырылды. Жалын 1 сағат 50 минуттың ішінде сөндірілді. Ғимараттан сыйымдылығы 50 литр болатын бір газ балон эвакуацияланды. Ғимарат монастырдың әкімшілік тұрмыстық бөлігі саналған, онда кітапхана, асхана орналасқан. 5 монастыр қызметкері құтқарылды, зардап шеккендер жоқ. Діни орнынан шіркеу ыдыстары, иконалар, құнды кітаптар шығарылды. Алдын ала болжам бойынша жалын шатырда пеш мұржасынан шыққан. Алдын ала болжам бойынша тұрғындардың сөзінше жалын қазандық маңындағы түтін шығатын тұрбадан шыққан. Аумақта қазір сынақтық өрт сөндіру бригадасы жұмыс жасап жатыр. Нақты себебі анықталатын болады. Сонымен қатар кеше Ақсу қаласында Ленин көшесінде орналасқан 3 бөлмелі пәтердің ас үйінен жалын шықты. 7 шаршы метр аумақта тұрмыстық техника мен жиһаз жанған. Ас үйде техника мен жиһаз өртенді. 20 адам эвакуацияланды. Оның ішінде 7-і бала. Жалын отты дұрыс пайдаланбау салдарынан орын алған. Зардап шеккендер жоқ. Осы ретте төтеншеліктер қайғылы жағдайға әкеп соқпау үшін тұрғындарды барынша отты дұрыс пайдалануға шақырады. Самал Қалиқызы, Ертіс ақпарат.